Бүгін Алматыда 20-шы халықаралық Жәутіков атындағы олимпиада басталды. Биылғы білім додасында әлемнің 15 елден 85 команда, жалпы 600-ге жуық дарынды оқушы келді. Олар математика, физика және информатика пәндерінен бақ сынайды. 3 жыл бойы онлайн форматта өткізілген білім додасы биыл офлайн ұйымдастырылды. Халықаралық олимпиада қаңтардың 13-іне дейін жалғасады. Жәутіков олимпиадасының басқа халықаралық олимпиададан 3 ерекшелігін айтайын. Бірінші, бұл жаңа жылда бірінші бастайтын олимпиада. Бүкіл әлемде жаңа жылдан кейін бірден басталды. Екінші, бұл олимпиаданың жақсы мектебі түседі. Ислам физика математика мектебі. Үшінші, бұл олимпиада Қазақстанда жалғыз. Және физика, математика программирование саласын өтеді. Және бұндағы қатысушылар командалық қатысушылар.